Егемен Қазақстанның жылнамасы Алматы қаласынан бастау алады. Тәуелсіздігіміздің алтын бесігі Алматы бүгінде Қазақстан мен Орта Азияның ірі мегаполисіне, қаржылық, экономикалық, мәдени және білім беру орталығына айналды. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың басшылығымен қаламызда мемлекеттілік негіздері салынып, демократия, нарықтық экономика қағидаттары қаланып, ішкі және сыртқы саясатымыздың басым бағыттарының айқындалып, көптеген стратегиялық маңызды құжаттар мен мемлекеттік шешімдер қабылданғандығын мақтан етеміз. Алматыда алғаш рет мемлекетіміздің егемендігі туралы декларация жарияланды. Және Қазақстанның мемлекеттік тәуелсіздігі туралы, Республика Конституциясы, Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы, және жас отанымыз үшін аса маңызды басқа да заңдар қабылданды. Әлемге әйгілі биік таудағы Медеу спорт кешені 2008 жылдың 2 сәуірінде дүние жүзінің назарын өзіне аударды. Бейжің Олимпиадасының алауы 130 күннің ішінде шарлап өткен 5 құрлықта орналасқан 22 миллионды қалалар қатарындағы алғашқы шаһар Алматы болды. Бұл ғаламшар деңгейіндегі үлкен іс-шара. Төрткүл дүниеге дүбірлі эстафета әлемнің барлық түкпірінде көрсетілді. Эстафетаның көрікті басталу салтанатын Алатаудың асқар шыңындағы аққар түсті спорттық киімдегі елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі ашты. Дәл осы мерейлі салтанатты сәтте бүкіл әлемге халқымыздың ең жоғары сезімдерімен сабақтастырылған тарихымызды, салт-дәстүрімізді және бабаларымыздың тәуелсіздік жолындағы қаһарман күресін дәріптейтін Қазақстан Республикасының гимні шырқалды. Мемлекеттік рәміздер ұлтымыздың зор мақтанышы болып табылады және ел рәміздерінің кеңінен қолданылуы Қазақстанның халықаралық аренадағы жағымды беделін қалыптастырары сөзсіз. Ұлттық мақтаныш сезімін нығайту мақсатында Алматы қаласында мәдениет және қоғам қайраткерлерінің қатысуымен мемлекеттік рәміздерге арналған «Бұл менің Қазақстаным», «Менің елтаңбам», «Менің гимнім», «Біздің туымыз», «Менің отаным Қазақстан» сияқты патриоттық жастар акциясы, дөңгелек үстелдер мен пікірсайыстар іспетті іс-шаралар тұрақты түрде өткізілуде. Жастар мен жұмыстың маңызды түрі мемлекетіміздің рәміздерін кеңінен пайдаланумен патриоттық бағыттағы кең ауқымды акциялар өткізу болып табылады. Мемлекеттік рәміздер еліміздің егемендігі мен тәуелсіздігін паш ететін нышандар болып саналады. Мемлекеттік рәміздер халқымыздың рухын, ұлттық сан-салтанатының қаһармандығы мен даналығын, болашаққа үмітін, арман-тілегін жеткізетін ерекше құнды белгілер. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығына сәйкес, 4 маусым Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күні ретінде аталынып өтіледі. 2008 жылдың 4 маусымында Алматы қаласында Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы, сыртқы істер министрі, мемлекеттік рәміздер жөніндегі республикалық комиссияның төрағасы Қанат Саудабаевтың, Алматы қаласының әкімі Ахметжан Есімовтің және мемлекеттік тудың авторы Шәкен Ниязбековтің қатысуымен «Менің отаным Қазақстан» атты патриоттық жастар акциясы өтті. Жалпы 4 маусым күні Алматының әр ауданында мемлекетіміздің туын, ел таңбасы мен гимнін кеңінен насихаттайтын түрлі іс-шаралар ұйымдастырылады. Жас азаматтарымызды патриоттық тәрбиеге, қоғамның рухани бірлігін қуаттандыратын құндылықтарға болайтын негізгі құрал мемлекеттік рәміздеріміздің мәйегінде жатыр. Сондықтан да қалалық әкімдіктің негізгі басымдықтарының бірі өсіп келе жатқан жас ұрпақты мемлекеттік рәміздермен етене таныстыру, ұлттық дәстүрлер мен мәдениетті құрмет тұту рухына тәрбиелеу үшін қолайлы жағдайлар жасауға бағытталған. Қаланың барлық оқу орындарында ақпараттық стендлер, сыныптық бұрыштар үнемі қайта безендіріліп, жаңартылып отырады. Шығармалар мен ғылыми зерттеу жұмыстары жазылады. Еліміздің рәміздерін білу жайлы байқаулар ұдайы өткізіліп тұрады. Жалпы білім беру мектептерінде сабақ басталар алдында үнемі мемлекеттік гимн орындалады. Алматыда қала тұрғындарының жаңа гимннің сөзі мен әуенін білуіне барлық нақты жағдайлар жасалған. Алматы қала безендіру акционерлік қоғамында бекітілген гимн мәтіні мен күнтізбелер мен плакаттар легін шығару жолға қойылған.
Мемлекеттік рәміздер мен ел геральдикасының тарихын насихаттаудағы медиа құрылымдардың да рөлі одан әрі артуда. Алматы ақшамы және Вечерний Алматы қалалық газеттерінде арнаулы айдарлар ашылған. Іс-шаралар жоспарына сәйкес әр айда аудан әкімдері және олардың орынбасарлары мен Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы конституциялық заңды іске асыру барысы жайлы жүргізілген сұхбаттары жарияланып отырады. Осымен қатар мемлекеттік рәміздердің авторлары Шәкен Язбеков пен және Шота Уәлиханов пен мемлекеттік туымыз бен елтаңбамыздың тарихи мәні мен маңызы туралы сұхбаттар үнемі ұйымдастырылып отырады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздерін насихаттау, түсіндіру және қолдану бойынша жұмыстың сапасына бақылау жасау тетіктерінің бірі тиісті әлеуметтік зерттеулер жүргізу болып табылады. Осы арнада 2009 жылдың тамыз айында қала азаматтарын отансүйгіштікке тәрбиелеу шараларын әзірлеу мақсатында Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздеріне Алматы қаласы тұрғындарының пікірін зерттеу деген тақырыптағы әлеуметтік зерттеу өткізілді. Елбасымыз атап өткендей, ата заңымыз да еліміздің рәмізі болып табылады. Сондықтан да негізгі заңымызды мемлекеттік туымыз, елтаңбамыз бен гимніміздей дәріптеп құрметтеу бұл барша қазақстандықтардың азаматтық борышы. Ағымдағы жылдың 21 тамызында Алматы қаласының әкімі Ахметжан Смағұлұлы Есімовтің басшылығымен Конституция Қазақстанның өркендеуінің негізі атты дөңгелек үстел өтті. Дөңгелек үстелдің жұмысына ата заңды әзірлеуші академиктер, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, ақпараттық насихаттық топ мүшелері қатысты. Қаламыздың аса көрікті жерлерінде еліміздің рәміздеріне арналған көркем панолар, билбордтар мен лайтбокстар кешені, ал шаһар кіреберістерінде арка тәріздес қала қақпасы деп аталынатын сәулетті көркем нысандар және мемлекеттік туды ілуге арналған 1800 ту тұғыр орнатылған. Халықаралық әуежай аймағына және үкіметтік жолдың бойына 90-нан астам мемлекеттік ту тігілген. Мемлекеттік рәміздерді дайындау және сату көлемі артып келеді. Баспа және полиграфиялық өнімдер, жалаушалар, төсбелгішелер, үстел және қол жалаушаларын шығару көлемі де айтарлықтай өскен. Осының бәрі қала тұрғындарының біздің отанымыздың рәміздеріне деген шын көңілдегі қызығушылығын көрсетеді. Қаланың барлық мемлекеттік органдарының, оқу орындарының және басқа да бюджеттік ұйымдар ғимараттарының маңдайшаларында Қазақстан Республикасының елтаңбасы мен туы орнатылған. Сонымен қатар мемлекеттік рәміздер салтанатты актілер, азаматтық жағдайларды тіркеу, мемлекеттік қызметкерлердің ант беруі, ресми қоғамдық саяси шаралары өткізілетін орындарда орнатылған. Рәміздердің бірыңғай стандарттары енгізіліп, көрнекі ақпарат пен жарнаманы ресімдеуде мемлекеттік тілдің басымдылығы қатаң түрде қадағаланады. Маңызды ортақ міндеттерді шешуге тарту үшін Алматыда аумақтық принцип бойынша құрамына 2346 мүше кіретін 8 ақпараттық насихаттық топ құрылып, тиімді қызмет атқаруда. 2009 жылы ақпараттық насихаттық топтармен 200 мыңнан астам адамды қамтыған 100-ден астам іс-шара өткізілді. Тек қана 2009 жылдың басынан бері қаланың 300-ден астам ұйымдары тексерілді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері жөніндегі қалалық комиссияның отырыстары тұрақты түрде өткізіліп отырады. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өз отанының ұлтжанды азаматы болу дегеніміз, Қазақстанды өз жүрегінде мәңгіге ұялату деген ұлағатты сөзі халқымызға бағыт берер ұран. Туың тұғырың, елтаңба елдігің, әнұран айбатың деген қасиетті ұғымдар осының айғағы. Отанға деген ыстық ықылас мемлекеттік рәміздерімізге деген құрметтен бастау алады. Еліміздің туы әрқашан жоғары, елтаңбамыз төрімізде, гимніміз әрқайсымыздың жүрегімізде мәңгі шырқалсын.